Қайырлы күн, сіздермен бүгін жапондық десерт моти әзірлейміз. Менің каналыма жазылуды, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Каналымдағы барлық тағамдардың рецептерін көріп шығуды ұсынамын. Мотиге келетін болсақ, бізге ең алдымен осындай күріш ұны керек, яғни клейкая рисовая мука. Міндетті түрде осындай клейкая алыңыздар. Су, сүт, шекер және сұйық май қажет болады. Сонымен қатар түрлі краскалар, яғни пищевая, мынандай құрғақ түрлерінде қолдансаңыздар болады, және гель түріндегі. Сонымен қатар өздеріңізге ұнайтын банан, киви, құлпынай, творожной сыр, сгущенка. Енді суды, сүтті араластырамыз. Шекерді қосып, әбден ерігенше бір араластырып аламыз. Дайын болған массаға менде гелевый краска, мен розовый түсін алдым. Краска ерігенше әбден шайқаймыз. Келесі бізде сұйық май. Одан кейін күріш ұнын қосып араластырамыз. Бұл десерт пісіруді қажет етпейді. Тек микроволновкада әзірлейміз. Араластырып алғаннан кейін 1 минутқа микроволновкаға қойып аламыз. Алдымен бетін пищевая пленкамен жауып, ыстық ауа кіретіндей әр жерінен тесеміз. Микроволновкадан алған кезде сұйықтау болып қалса, тағы да 30 секунд немесе 1 минутқа қойып алыңыздар. Мотидің жасалу жолы өте оңай негізінде. Міне дайын болды. Енді кремі, творожной сыр мен сгущенканы араластырамыз. Және де арнайы пакетикке салып аламыз. Сол кезде мотидің ішіне жағу ыңғайлы болады. Енді мотиді жаю үшін бізге кукуруз крахмалы қажет. Ұн қолданбаймыз. Кукуруз крахмалына мотиді қолға жабыспайтындай етіп араластырып алып, мен осындай әдіспен жасадым. Менде 10 штук моти шықты. Осындай кішірек бөлшектерге бөліп алдым. Енді әрқайсысын біртіндеп жайып, дайын кремді қалауларыңызша нутелла, банан, киви, құлпынай, қайсысы сіздерге ұнайды, соны қолдансаңыздар болады. Біз ең бірінші творожной кремге банан қойып, міне осы видеодағындай түйдік. Келесі бұл құлпынай. Негізінде творожной сырмен, нутелламен өте қатты ұнады бізге. Күріш ұны өте жұмсақ, тез үзіледі. Сол үшін ұқыпты болғандарыңыз жөн. Созылмалы келеді. Міне мотилар дайын. Ішін кесіп көрсетейін қазір. Бұл банан және нутелламен. Дәмі өте керемет. Жасап көріңіздер. Өкінбейсіздер. Менің қыздарыма да өте қатты ұнайды моти. Жасалу жолы, әдісі өте оңай, көп ингредиенттерді қажет етпейді. Сонымен қатар түрлі түсті қылып жасауға болады. Пісіруді де қажет етпейтін өте дәмді десерт. Ас болсын.